Арқалық қаласында тұратын жас кәсіпкерлер бірлесіп шағын тігін цехын ашты. Олар мемлекеттік еңбек, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша қаржылай қолдауға ие болған. Осы қаржы қажетті жабдықтарды сатып алған іскер жандар енді қала тұрғындарының сұранысына қарай бұйымдар шығарумен айналыспақ. Арқалық қаласының 8 жеке кәсіпкері бірігіп, жақында мына шағын цехты іске қосты. Олар осы шаһардағы тер өңдеу кәсіпорнымен бірлесіп, өндіріске қажетті тұрмыстық бұйымдарды шығарумен айналысатын болады. Кәсіпкерлік негіздерге бастау бизнес арқылы оқытып, одан кейін ол кісілерге мемлекеттік грантқа қатысып, қажетті тігін машиналармен, одан басқа қайшы, ине деген сияқты керек заттармен қамтылды. Қамтылып отыр, қазір таңда ұсыныс білдірген, ниет білдірген 8 адаммен жеке кәсіпкерлік тіркеліп, осы цехқа ашылуға ниет білдіріп, қазір жұмыстарын бастайын деп отыр. Міне, бүгін өздеріңіз көріп отқандай цехқа алғашқы құрылғылар келді, мердігер техникаларды жеткізуші келіп, орнатып, қазір кәсіпкерлер қабылдау алу үстінде. Жас кәсіпкерлердің бұл бастамасы қала басшыларының жәрдемімен жүзеге асуда. Олар грант арқылы үкіметтен қаралған жәрдемге тігін машинкаларын сатып алған болатын. Мұндағылар енді санаулы күндерден соң өнім шығара бастамақ. Жұмыспен қамту орталығының көмегімен біз бәріміз мынау ұйымдасып тігін цехын осы қаланың әкімі ұсынысымен тігін цехын ашып жатыр. Ұйымдасып соған жа үкіметтен берілген грант 583400 теңгеге екі тігін машинасын сатып алып, енді сонымен аратай қалада тігін орталық жа спец қолбаяқ сондай нелерін заказдарын алып, сонымен жұмыс істеуге аратай жұмысымызды қамтамасыз етеміз деп ойлап отырмыз. Еңбек бағдарламасымен грант ұтып алдық 583400 теңге. Қала әкімінің қолдауымен осындай швейный цех ашып жатырмыз. Отдельно өзіміз осы жерде 9-8 адам жұмыс істейміз, бәріміз бірігіп. Бұның бір ерекшілігі бұл тер бұйымдарын тігеді. Сондайға арналған именно мықты машинкалар. Бұл цех алдағы уақытта жергілікті кәсіпорындарда шығарылатын теріден жасалған түрлі бұйымдарды саудаға шығармақ. Арқалықтың іскер жандарының бұл бастамасы қала тұрғындарының арасындағы жұмыссыздықты шектеуге де игі әсерін тигізер деген үміт бар. Қабылхат Сейдахмет, Бақытжан Әлкебаев, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.